Армағайын, Жібек жолы арнасында ел хабары. Әр адамның өз әлемі бар. Сұлу, шуақты, таңға жайып. Ал әлеуметтік желілер сол әлемге ашылған терезе секілді. Біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз өзгілерді сол әлемдеріне шақырған, баураған, тартқан батыл жандар. Олар өзгілерге шабыт сыйлайды. Өмірге құштар етеді. Алуан платформаларда блог жүргізетін осынау танымал жандар кімдер? Экранға назар салайық. Міне қош келдіңіздер. Менің әлемім. Мен өзім кішкентай атым бар. Менің әлемім. Мен осы жерде сурет салым барын істеймін. Осы менің картиналарым, салын картиналарым бәрін осы жерге қыстырам. Міне менің ең сүйікті суретшімнің суреті Ван Гог. Мен de onun kitapları var. Шығармашылыққа, по-моему, 5 жасында бастап суретке қызығатын. Карандаш, цветной сондай бар. Не сұрайтын еді. Базарға ертіп апарам ғой келе. Раваждың денсаулығына байланысты осы жерге келдік. Қоян жырық емес, бұл чайпас дейді. Ерні де жырық, таңдайы да ашып туылды бұл баланың. 2006 жылы бір аталап пропискадан шығып келдік. Уже кеш әкеліпсіңдер деп не. Бала уже өсіп кеткен, кеш әкелгенсіңдер деп. Сонда да 5 жасынан бастап жасады операцияны. Бөліп-бөліп жасады бұлар 6 айдан. Бірінші ернін тікті, кейін таңдайын тікті, кейін мұрнына несі жоқ болатын, қатты несі оны салды. Рауаж Алдаров 20 жаста әлеуметтік желіде, яғни TikTok'та 1 миллионнан астам оқырманы бар. Блогер, ол әлеуметтік желіде керемет суретші болып танылған жан. Рауажды шақырайықшы. Келе ғой. Қош келдің. Қош келдім. Ассалаумағалейкум, баршаңызға қалайсыздар. Отыра ғой, төрлет. Рауаж, айналайын, мен мына суреттерге қарап, бұл жай ғана сурет емес. Мына сурет емес. Мынау кәдімгі жан берілген бір портрет. Мына Димаш Ахметұлы. Қараңыздаршы. Тағы кімдер тұр мұнда? Мынау біздің қазақтың мақтанышы Димаш секілді, қателеспесем. Димаш қой мынау? Иә. Бұны немен саласың сен? Бұл мен Арбаттағы суретшілерге ағаларымызға қарап, соны қарап отырып үйреніп алдым өзім. Бұлай, оны сухая кест деген техника, яғни кестішка және майлы бояу. Екеуін бұлай құрғақ қаламмен салады. Араластырып? Иә, араластырып. Қашаннан бері блог жүргізесің? Алғаш неден бастадың? Өзіміз салған суреттерімді адамдар байқаса екен, көрсе екен, арман болды. Басында TikTok суреттерден мені ештеңе шықпады. Адамдар аз көрді, бірақ көп сала бердім, видео сала бердім, сурет сала бердім. Ақыр соңында өзімнің соңғы аккаунтым, Алдаров екен деген аккаунтты аштым. Сол кезде біраз адамдар көріп бастады. 1 200 000 адамды жинау деген құдай-ау. Неден бастап күрт көтерілді? Мына жазылушылардың саны. Ең бірінші мен өзімнің салған суреттерімді, дайын салған суреттерімді көрсеттім. Былай просто монтаждамай, ештеңе қылмай, и адамдар сразу қызық етті. Білмеймін, ол суреттеріме қызықты ма, әлде ешім мына мұрнымда, ерімдегі шамға қарап қызықты адамдар ше, дауысым ба, неге ондай деп. Одан шаған актив дейді ғой, белсенділік мықты болды менде. Ең соның арқасында суретте сала бермін, жасай бермін, өзімді көрсету болды сол кезде. Мектепті күні кеше бітіріпсің, 20 жасыңда. Иә, 20 жасында. Денсаулыққа байланысты ма? Иә, мен кеш бардым сабаққа. Уақытында ауылдады, өткен мен дұрыс сөйлей алмадым. Таңдайыма жырық болды, ернім жырық болды, соң кезінде қабылдамады. Операция жасаттым, логопедке бардым, 9 жасында ма бардым, то 0-й сыныпқа бардым. Бірақ ол сурет салуыма өзімнің рахат өмір сүруіме кедергі емес. Просто адамдардың түсінсе болды, андай кем қалмай, түсінсе болды. Негізгі мәселе тілде болып тұр ғой, диагноз қандай? Диагноз шынында сен білмейді кем. Жаңа ата-анам біледі. Иә, қоян жырық деген бізде енді қазақта сөз бар. Енді оны айта беру керек шығар. Ол туа бітті, балаға жабысатын дерт. Бірақ енді сол дертпен туылды мекен деп, бұйығы болып қалмай, 1 200 000 көрермені бар. Мынау деген мынау нағыз шеберлік қой, мынау кәдімгі. Мына тастағы қызгім. Айтуға болмайды. Болды. Түсіндім. Қараңыздаршы. Мінекей. Қандай керемет. Артында тағы біреу қарап тұрмаған. Мына жаққа қараса мынау қарайды, мына жаққа қараса мынау қарайды. Ол сүйікті әншім, рэпер. Адам көбісі біледі оны. Мына оқырмандарым да біледі, сол адамды жақсы білетінді. Мына тас рауашысын аса құнды тас секілді. Өйткені бір жағында сүйікті әншісі тұр, бір жағында құпия жан тұр. Бәрекелді. Танымалдылықтан басқа TikTok өзіңе не береді? Жаныңа рахат сыйлай ма? Жоқ бір әлеммен байланыс құралы ма? Шынында айтсам, көп адамдар TikTokта ақша үшін түсіреді. Мен байқадым, ақша табу үшін да. Менің мақсатым адамдандыры, шабыттандыры өзім түсіреттімді. Өйткені мен сатты бұлай зам күндікті сөйлей алмайтын, қысылатын адамдар көп мұна мен сатты туылғандар. Қысылып, солар кішкене мен саттан көріп, менен сабақ алсын, мен саттан табысынсын, талпынсын деймін да. Өйткені мен де өзім басында TikTok түсіретін кезде ұялатын қатты ішімдеше, өйткені анау түрімнен, анау шырамнан асып, адамдар көрсін не дейді, не болады деп. Қазір керісінше үйреніп кеттім. Сіздер де сондай ұялмаңыздар, өзіңіз бір жақсы көрсін, ісіңіз болса аяғына дейін барыңыздар. Сол кезде бәрі жақсы болады, сізде болады бәрі. Бәрекелді. Бірінші мен өнерімді паш ету деп отыр, бірақ екінші жағынан жаңағы жақты да ұмытпайық. Негізгі мақсат өзінің мына жазылып қалған дертіне толыққанды ота жасатуға ақша жинап алу. Солай ғой? Иә. Шынын айтсам бар ғой, байқадым, TikTok'та, Instagram'да жазады адамдар. Мен саған андай шынын айтқанда, ақшасы көп адамдар жазады. Саған көмектесе аламын, саған операция жағына жағдайын етіп көмектесе аламын дейді. Тым болмаса оқуға түскізіп, кіргізіп бере аламын дейді. Мен былай сұрауға болады, айтып беріп, қандай көмек бере аласыз деп. Просто өзім артқа тартамын. Неге? Өйткені қарап тұрсаңыз да аяқ қолым бар, басым бар, көзім көреді, өзім жұмыс істеп былай еңбектеніп, өзім көтерсем болады. Мысалы андай аяқ қолы жоқ, көзі көрмейтін адамдарға көмектессе, олар ұялмай көмектесуге болады. Ал мен кішкене ұялмады, не деуге. Бірақ енді Раваржан, айналайын, сен қол жайған жоқсың, сұраған жоқсың. Егер адам шын пейілімен, ықыласымен бергісі келсе, ондай қолды қайтармау керек деп ойлаймын. Себебі ол жақсылық жасау арқылы оның жүрегі нұрланады. Алу арқылы сен де ізгіленесің. Сен де ертең жауапкершілік артады деп ойлаймын. Сондықтан барлығынан бас тарта берме, мүмкіндігінше тезірек жаңағы ота сәтті өтіп, орнына келу біздің де үміт тілегіміз. Және мен де ішімде ойлап қоямын да, мүмкін бір адам маған келеді да, көмектесем деші, и мен ішімде ойлап қаламын. Мүмкін дәл осы адамды Құдайдың өзі маған жіберген шығар деп ішімде ойлап қоямын. Бірақ былай ұяламын ше, былай не істеймін, ағар көмек сұрап. Дұрыс қой, жігіттік намыс жібермей тұр ғой. Екі аяқ қолым бар, үйім бар, үйім, мынау мен үйім, міне үйім осындай. Осы ма үйім? Иә, өзің үйім. Өзінің үйін майлы бояумен. Иә, майлы бояу. Атанаң, бауырларыңмен осы үйде тұрасың, ә? Қай жерде бұл үй? Бұл үй Алматы облысы, Қарасай районы, Ұлан ауылы деген. Ұлан ауылы. Қанша бауырың бар? Мен үш ағайындамыз үйде. Үш ағайынды? Бұлай барлы үйде 5 адамыз. Атаң, анаң және үшеу, е? Үлкені кім? Үлкені жаңа тәтем. Мына әпкең? Иә, әпкең. Бұл кісі қайда? Ол қазір жұмыс істеп қалада. Бәрекелді, бәрі дұрыс бұда, иә? Бәрі дұрыс болады. Содан кейін сен? Мен, иә. Және үйде мен жалғыз осындаймын. Сурет салам, андай видео түсірем. Басқалар ондай қызықпай, вообще. Өз-өзіме жүреді. Өнер бар, ол бесте. Бесте? Иә, келесі жыл бұйырса мектепке баратын деп. Оларға да қолғабысың тиіп тұратын шығар енді? Иә, олар да үнім да бір жат істесең де деймін, бір жат айналысса, сурет болмасам басқа бір не екен. Қазір не істеп жүрсің? Қайда оқып жатырсың? Енді мектепті бітірдің. Тіршілік қалай? Сұрайды шынымен. Мен қазір 11 сыныпты бітірдім. Алматы облысы, Қарасай ауданы, Қаскелең қаласындағы Kaskilin Мәдениет колледжі деген колледжде оқып жүрмін. Бірінші курста қолөнер деген мамандықта, қолөнер мамандығында. Енді суретшілікті ары қарай терең дамытқың келе ме? Әрине дамытқым келеді. Өйткені өзімнің ішімнен сезем да, мен сурет үшін өмір екеге сақтым, сурет салу үшін былай өмір сүру жүзге сақтым да, басқалар басқа заттар маған жараспайды. Сол үшін суреттен стилі көп, әртүрлі барын меңгеріп, әртүрлі стилде салып. Мысалы, мына суреттің аты Винсент Ван Гог деген атақты бір суретші бар, бәрі біледі оны. И соның бір өзінің ойлап тапқан бір стилі бар, ол постимпрессионизм. Ол стиль неге осындай, типа былай волна толқын сияқты болып тұрады, астышы. Постимпрессионизм. Мына табиғаттағы қарқынмен шауып бара жатқан біздің жылқыларымыз. Бұл қандай стиль? Бұл ешқандай стиль емес, өзім былай салдым. Қиялмен. Қиялмен. Сен байқайым, негізінде портретист секілдісің. Бар стиль ұнайды. Асаба маған портрет салған ұнайды. Портрет ұнайды. Бізде енді сурет жанры керемет дамыған ғой әлемде. Мореистер бар, тек қана теңізді салатын. Пейзажистер бар, классиктер бар, кубизмді дамытқандар бар. Осы әлемдік суретшілерден Пабло Пикассо, Сальвадор Дали кімді өзіңі былай енді пір тұтасың деген сияқты? Винсент Ван Гог. Ван Гог. Ван Гог. Өйткені шындатсам, оның өмірін, мен оның киносында көрдім, кітабында оқыдым, зерттеп тастағаным. Ол кішкене, маған ұқсап кете ме, мінездері білмеймін. Өзімін ұқсап кете, өзімді соған кішкене ұқсатам. Екінші орында Леонардо да Винчи. Ол да күшті. Неге? Өйткені картиналары мықты, әрі ерікше да, ерікше барлығынан. Және бүкіл дүние жүзі біледі оның картиналарын. Және ол суреттерді өзінің ойынан салып, ізденіп, орысша айтқанда поискта болғанда ізденіп, сондай ғалым болған керемет. Сол ғалым қатты шабыттандырады, шабыт береді және. Мен мысалға үйге ұлдың оралуы деген атақты картина бар ғой, Рембрандттың. Сондай бір ойлы дүниелерге барғың келе ме? Ар жағында бір тағдыр жатқан. Салым келеді. Бірақ мен енді мына суреттердің өзінен жай ғана портрет емес, ар жағынан тағдыр көріп тұрғанымды мойындаймын. Өйткені Димаш атамызды қараңызшы. Және бұл сухая кисть деген техника бар. Бірінші салуым сол осындай техникамен, ең бірінші портретімді осы Тың Мұхаммед Құдаев. Бәрекелді, бәрекелді, айналайын. Мұратыңа жет. Рахмет. Рауаждың оқыған мектебінен біз кішігірім дүние түсіріп едік, сол экранға назар салсақ. Біз дәл қазір Рауаж оқыған мектепке келе жатырмыз. Рауаждың аяқ киімдеріне назар аударыңыздаршы. Асығып шыққан кезде тіпті екі түрлі аяқ киім киіп кеткен де байқамаған ғой. Рауаждың киімдері де түрлі түсті бояуға боялған. Бейнелеуге әр нәрсені коробкадан бір нәрсені қиыстырып, соны көргенін ойыншықтарды құрастырып жасау әдетке айналдырды. Одан кейін ол өнері суретке ұласты. Яғни ол әр түрлі жанрда ұлы суретшілердің картиналарын көріп, соны қайталап салуды әдетке айналдырды. Қазіргі таңда біздің мектептің мақтанышымыз, кішкентай өзінен кіші сыныптар. Мен де осындай Рауаж сияқты суретші болсам екен деген автограф алып қалып атқан кездері болады. Айналайын Рауаж, жаңа мына экраннан көрдім, сен Ван Гогтың суретін ұстап апсың. Бұл көшірме ме, жоқ өзің салғаны? Ол көшірме. Өйткені, неге? Өйткені, Сальвадор Дали айтыңыздар жаңа. Соның бір мықты асыл сөзі бар, оқып қалдым кітабында. Егер сен мықты суретші болғың келсе, сен бірінші великий мастер художниктардан соның салған суреттерін қайталап сен де сал дейді да, ал кейін барып өзің ойыңнан бір рет сал дейді. Сол кезде сені барлығы сыйлайтын болады дейді. Ван Гогты қайталап көрдің бе? Жаңағы, ол картинаның аты бар «Звездная ночь» деген. Жұлдызды түн, мен жаңа қолыңнан көрдім. Бірақ ол қағазға салынған версиясы. Өзің салдың? Өзім салдым, гуаш краскасымен. Гуашпен? Үйде тұрып қазір ол. Акварельмен жұмыс істейсің бе? Акварель, не ғой? ең алғашқы сатысы дейсің ғой. Ең қарапайым, олмай вообще салмаймын. Оны тек ең соңғы рет кеше экзамен болды, өнерге түсетін кезде есі өзі аквариуммен салғанбыз. Көмірмен салатын адамдар болушы еді. Мен де көмірмен саламын. Ол да күшті, аз одай жұмыстар. Бәрекелді. Енді мына сурет өнері, ол шекарасыз өнер. Мына портретке қызығушылар, тапсырыс берушілер бола ма? Шетелден, өзіміздің елден дегендей. Шетелден әлі жоқ. Маған көп жазап, адамдар сурет салып бер, сурет салып бер деп. Шын айтсам, мен заказ салым келеді, бірақ мен өзімді қатты суретшімін күшті салымын айта алмаймын. Және бұл бірінші, екіншіден мене кейде көбісі портрет заказ етеді. Сәтсіз болып қалады, ұқсамай қалады, сол кезде ақысын бермей қалады, и критика болып қалады, сол кезде не болып қалады. Сурет ұнамай қалады да адамдарға салып суреттен. Ондай болмау үшін кішкене әлі маған дайындалу керек, оқып ше, особенно портретті. Сол үшін мен заказ салмаймын әзірше. Тапсырыс алмаймын дейсің. Иә. Тапсырыс алсаң ар жағында иә, түсінікті. Енді ортамызда Мейрамбек деген суретші батырымыз отыр. Бір пікірін естейікші. Бүгін бауырымды, мынау Раваш бауырымды көріп, қуанып отырмын. Жұмыстарын көріп, бір жағынан мотивация десем де болады. Өзімді көргендей отырмын. Мен де портретке жақын. Мен де портретті салған, жанрын жақсы салған жақсы көремін. Бұл енді өте күрделі. Қандай баға бересің? Өте күрделі жанр салады екен портрет. Мысалы, Виктор Цойдың характерінің мінезін емес ғой, мінез құлқын өте жақсы дәл келтірген. Қарап отырғанда мынау құрғақ қылқалам техникасымен салынған сурет өте жақсы деп баға беріп, Виктор Цойды дәл ұқсатып салған. Ұқсаудан бөлек жан бар да, жан бар. Жан бар. Кез келген суретінде бір ой жатыр, сөйлеп тұр. Одан кейін мына портрет жанрында Дінмұхамед Қонаев атамыздың бейнесі жаңағы өте қатты ұнады маған. Керемет салынған, өте жанында бір қозғалып кететіндей бір көрінеді да бір. Осы қазір сөйлеп кететіндей. Сөйлеп кететіндей бір атамыз сол сондай бейнеде көрініп тұр маған. Өнерің өрлей берсін бауырым. Равош, байқадың ба? Суретші, кәсіби маманнан осындай баға естіп отырсың. Енді Раваш деген бір ерекше есім екен. Не Рауан емес, Раваш. Не мағына, кім қойды бұл есімді? Раваш деген мен туылғанда, кішкентай кезімде ерім жырады. Ерім осындай ақаумен туылдым да. Ерекше болып туылғаннан кейін? Соған байланысты ерім операция болып, жазылып, дамып кетсін, ерім жазылып кетсін деген мағынада Раважланып деген сөз бар, көне сөз оны, көбісі білмейді. Және Раваш деген ол басқа тілде. Раважданып деген сөзіге Раваж деп қойды. Ажарланыптың бір басқа бір, енді ажар деп қоя алмайды ғой, енді қыздың есімі Раваж, қандай керемет. Және Қазақстанда Раваж деген шөп бар екен, пайдалы бір емдік шөп бар екен. Ол редкий да, тауларда өседі. Бәрекелді. Негізінен бұл суретшілік қандай өнер? Соны айтыңызшы, Мейрамбек. Суретшілік алдымен ол мінез керек оған суретші болу үшін төзімді болу керек. Бір істі, кішкентай бір істі бастасаң да, бір соңына дейін жеткізетін сондай бір бойыңда бір қабілет болу керек дейді ғой мысалы. Суретші, суретпен. Енді дәл осыған Мейрамбек, сен енді суретшісің ғой, қылқалам шеберісің. Жауап таба алмай отырсаң, ақыннан сұрақ берейікші. Ақын осы жұлқынып отыр. Ол былай жауап беріледі деген. Армысыздар? Микеланджело деген суретші бар, өзі ақын болған, соның айтатыны бар. Сурет көзбен көретін өлең, өлең құлақпен естейтін сурет дейді. Міне, жауап. Нұртас Тұрғанбек, ақын. Суретті салу бар да, жазу бар. Негізі суретші, ең ұлы суретшіні, мына картинаны жазыпты деп айтатты. Дұрыс жолы сол. Салу кез келген адам бір нәрсені шимайлай білетін адам, көшіріп сала беріліп, жаңа байқап отырсыз ғой, жаны бар деп. Басында суреттің өзі сөйлеп тұрады, қарасаңыз. Ол ең ұлы өзінің жанын соған берілген адамда ғана болады. Дұрыс айтады. Құрметті телекөрермендер, эфирде ел хабары, аздаған жарнамадан кейін қайта жүздесеміз. қайта әрлеуді мен 13 жасынан бастап қызыға бастадым. Көлікпен қатынайсың, немесе такси шақырасың, қиындық туғызбай ма? Сол жағынан қиындау негізі такси, бірақ бізде өзіміздің социальный таксилар бар, солмен жүреміз. Бір жерде 5.000-нан бастады, бір старанаға. TikTok'тан табыс түсем өзің? TikTok'тан табыс түседі, 1 миллионнан астам адам көреді бір влогымды. Эфирде ел хабары, біз жалғастырамыз. Дана суретші. Бірақ ол ақ қағазға емес, ақша жүзге салат суретті. Саусағынан сұлулық төгіліп тұрған бойжеткеннің өнеріне тәнті жандар өте көп. Біздің келесі кейіпкерімізді өте дарынды жан деп осы ортаға шақырамыз. Келіңіз. Hoş geldin Dana. Екеуміз бірге халықпен бірігіп, мына экранға назар аударайық. Ага. 19 жастағы Дана Мейіржанға 3 жыл бұрын дәрігерлер жұлын бұлшықетінің атрофиясы диагнозын қойған. Денсаулығындағы осы өзгеріске байланысты ол 7 жасынан бастап мүгедектер арбасын пайдаланады. Дана әлеуметтік желіде өзінің жеке блогын жүргізеді. Бой жеткен оқырмандардың мұқалмасы ерік жігерімен, әрі белсенділігімен баурап алған. Колледжді маркетолог мамандығы бойынша тәмамдаған Дана 14 жасынан бері бет әрлеуші болып жұмыс істейді. Бірнеше жыл ішінде ол өзінің тұрақты тұтынушыларын қалыптастырған. Дана, негіз бала кезден өте ашық болатын. Қазір қандай бала Дана турасындай болатын. Мысалы, көп нәрселер мен сөмен кеңесем, сұрайым, құрбыларынан көрсе, Дана маған жақында. Әлеуметтік желіде блог жүргізіп, жұмысында қатар атқарып жүрген ол, бос уақытында кітап оқып, музыка тыңдап, спортпен шұғылданады. Дана өмірге деген құштарлығы арқылы көпке үлгі, өнеге көрсетіп келеді. Бәрекелді. Мінекейіңіздер. Көпке үлгі көрсетіп келе жатқан қайтпас қайсар Дана қызымыз алдымызда отыр. Данажан, әлеуметтік желіде 200.000-нан астам оқырманың бар екен. Иә. Бет әрлеуді қалай үйрендің? Ол кәдімгідей табыс кірсе әкеле ме? Иә, әрине. Бет әрлеуді мен 13 жасынан бастап қызыға бастадым. Сол 13 жасында Москвадан визажистер келіп, мені оқытып, соған мотивация беріп кеткен. Өте атақты визажист Гова Равитисян. Арнайы Мәскеуден өзі сен үшін келді ме? Иә, арнайы Мәскеуден Гова Равитисян маған келді. Содан кейін мені оқытып. Бәрекелді, қандай құрмет. Содан? Содан сол кісіден мен білім алдым. Одан кейін біздің Қазақстандағы топ визажистерден тоже білім алып. Бір жылдай мен қолымды үйреттім осы салаға. Өйткені қызығушылық болды менде. Содан кейін 14 жасынан бастап барлығын бояй бастадым, бірақ ақшаға емес, өзіме ұнағаннан кейін. Одан кейін маған қолды үйрете бастадым. Содан кейін бұл маған өзі табыс әкеле бастады, өзім түсінбей қалдым қалай екен. Мен бұны ақша үшін емес, жай қызығушылық болды. Хобби ретінде бастағам, бірақ ары қарай үлкен кәсіпке ұласып кетті дейсің ғой. Сонда саған тіркелген 200.000 адамның енді дені қыз келіншектер шығар, ә? Яғни 200.000 адам кезекте тұр деген сөз ғой, мен әрлеп берші деп. Енді соншама адам кезекке тұратын шығар шынымен? Жазылады, иә. Жазылады, иә? Бірақ мен ешқай жерде реклама ештеңе салмаймын, өйткені мен кішкентай кезінен бастап жұмыс істегеніне, қазір мысалы 6 жыл болды, ол кісілер бір-бірінен естіп келетті. Ешқай жаққа салмасам да, реклама болмаса да, барлығы бір-біріне айтып келеді. Сөйтіп, бір апта бұрын, 2 апта бұрын, 1 ай бұрын жазылып. Мұна бет әрлеушілер арасында шіркінай алдынан бір өтсек қой, мастер-класын көрсек қой деген жан отыр бізде. Сәнди Бексырға. Сәнди ханым, сіз не айтасыз? Саламатсыздар ма? Өте қуаныштымын. Бұндай мамандықты қиыншылыққа қарамастан алып жүру оңай емес. Біздің өзіміз орнымыздан тұрып-тұрып, күніне 15 адам бояғанда аяғымыз ауырып, әрең жүреміз. басым дейдім саған. Енді сіңілім болып келесің. Бұл өнердің де бір түрі деп айталам. Мысалы, қағазға сурет салудың да, бетке сурет салудың да екеуінің де ерекшелігі жоқ деп ойлаймын. Өйткені адамды да қағаздағындай өмірде де әдемі жаса, ол тек суретшінің қолында. Сол үшін саған тек сәттілік тілеймін. Менің жолымды берсін саған. Мен де 14 жасымнан бастағанмын, осы мамандықпен жұмыс істеп. Қазір үлкен жетістікке жетіп жатырмын. Оның бәрі өз қолыңда, бір алланың саған берген өнері деп білем. Бақытты бол. Рахмет, рахмет. Мен де өзіммен мастер-класста беріп, осы қолым бос, 2 күн Қазақстандамын. Маған келіп, мастер-класс өтсең болады. Өзімнің де бір шеберлігімнен көрсетіп кетейін сіңіліме. Бәрекелді, қандай жақсы. 200 мың адам жинау оңай емес. Қалай жинадың оны? Бір жылдың ішінде жеттім. Жоқ, оның алдында да менде аккаунттар болады, бірақ TikTok өзінің правилары бар, банға жібереді. Оның алдында 5 аккаунтым болды. Әрқайсысы 100-150-ге жинайды да, одан кейін мені банға жібереді. Негізі баяғыда сөйтіп жинасам, миллионнан асатын еді, бірақ неге банға жібереді? Не істейсің сен? Білмеймін, жаңағы TikTok-тың өзінің правилары бар. Музыка дұрыс емес дейді, или вождение за рулем деп не тасайды. Мен колясканы айдағанын түсіремін ғой. Ол TikTok түсінбейді да, басқаша қылып блокқа тығады. Сонда TikTok'та не көрсетесің? TikTok'та мен влог түсірем. Один день из жизни колясочницы деп. Сондай рубрика өтеді. Ну, біздің өміріміз қызық негіз. Танылған жанның бір күнін. Бір күні, я. Өйткені мен активная болған соң, мен күнде ар жаққа, бір жаққа барам, жұмыс істейм. Соның барлығы. Белсендісің, бір орында тұрмайсың. Белсендімін. Үйде ешқашан отырмаймын. Күнде бір жаққа барып келіп, соның бәрін салам. Елдерге ол қызық. Содан кейін. Көлікпен қатынайсың, немесе такси шақырасың, қиындық туғызбай ма? Сол жағынан қиындау негізі такси, бірақ бізде өзіміздің социальный таксилар бар, сол мен жүреміз. Ал енді бұл жарайды, жол бір мәселе, далаға шығып алсаң, көлікке бірдеңке қылып отырарсың. Бізде мына екінші мәселе бар ғой, үйге кіріп шығу мәселелері. Әрине, ол өте негізі қазір қиын жағдай біз үшін, бірақ жыл сайын прогресс болып жатыр да. Өзгеріп келе жатыр, бұрынғыдай емес, бірақ сонда да қиындау. Көп жерлерде пандус жоқ, біз түзу бүйтіп кіріп шыға алмаймыз, сол үшін. Бірақ мен қазір TikTok-қа саламын, сразу удобно болмайса, осылай деп айтамын. Маған сразу звондап сұрайды, қай жер біз жөндейміз, ертең келіп деп. Мінекей, әлеуметтік желінің күші. Енді жаңағы әлеуметтік такси дедіңіз ғой, сол қымбат дейді. Иә, қымбат болғанда ол қалай жұмыс істейді? Тек жұмыс істейтін адамдарға ол бесплатны, яғни жұмыс істейтін реабилитационный центрға баратын кісілерге ол бесплатны. Тегін. Бір айға график беріп қой, сол уақытпен барасың. А былай, мысалы, мен көп қыдыратын адамын, көп жерлерде жүретін, сол үшін маған күнде такси керек. Сөйтіп келісіп солай жүреміз, қымбат. Кәдімгі таксидің бағасымен емес өте. Құпия болмаса қаншаға шығады? Бір жерге уақытқа байланысты, адамдарға байланысты водителі. Бір жерде 5 мыңнан бастады, бір старанаға. 5-10 мың, одан қымбат та болады. Неге 5-10 мың? Өзім де білмеймін. Солай өздері. Жоқ, әлде мұна арбамен келгетін. Ол кісілердің машинасы ауыр, қиын, бензин көп жейді, сол үшін ол кісілерге 2-3 мың теңге беріп жүре алмайсың да. Өзің бірінші очередь совесть, ары қарай ол кісілерде сұрайды. Түсінікті. Ал енді өзің көлік айдау мәселесі? Негізі айдауға болады, маған бірақ мен өзімде жылғаны жоқ. Бұйыртса өзім от скоро машина алдық, сол машинаға просто мамам айдайды, коляска кіретінде жасап жатырмыз. Көлігің берекелі болсын. Амин. Сен қалаған жеріңе еш қиындықсыз жетуіңе тілектеспіз. Өзің зуылдатып қаланың ішінде еркін айдайтын дәрежеге жетті. Енді TikTok-қа келейікші. TikTok-тан табыс түсе ме өзіңе? TikTok-тан табыс түседі, реклама, жаңағы коллаборация болады бізде, жаңағы влогтың ішіне көрсетпей, өйткені менің влогымды 1 миллионнан астам адам көреді, бір влогымды. То есть бір видеоды сонша адам көреді. И сол жерге реклама арқылы, содан кейін эфирден табуға болады. Бәрекелді. Яғни өз-өзіңді қамтамасыз етіп отырсың. Иә, 14 жасынан өзімді толық қамтамасыз етіп. Қосымша қандай қызығушылықтарың бар қана? Музыка жақсы көремін. Пианинаны қазір үйреніп жүрмін. соны қосымша алып жүрсем деп. Бәрекелді. Бос уақыт бола ма? Қалай өткізесіз? Бос уақыт қыдырумен өткіземін. Мен сол жұмыс істеймін, қыздармен шығамын, достарым шүкір өте көп. Сол қыздармен шығамын, пианино бос уақытында жүр. Мен негізі өзім бос уақытым болған, отырған қаламаймын да. Бос уақытым шыға келсе, осылай бір жұмыстарын бітіріп тастап, анайға барып келу деп солай отырам. Ең қызығы Дананың бір ерекшелігін айтып кетейін, ұйықтағанды ұнатпайды екен. Мен вообще ұйықтағанды кішкентай кезімнен бері ұнатпаймын. Баласының дертіне шипа іздеген аналар болады көбі. Оларға қандай кеңес беріп, қолдау көрсетесің? Өйткені Дана қызымыз сондай жандарға ерекше жаңағы көңіл бөледі екен. Ақыл береді екен, кеңес береді екен. Жекеңізге көп шыға ма кісілер? Я осы жарты жылдай болып қалды. Өте көп кісілер маған хабарласады, жазады, номерімді тауып алып, мен көбісімен сөйлесе алмаймын, бірақ сөйлескен кездің өзінде ол кісілер көбінесе балалар кішкентай болады. 7 жаста, 8 жаста. Именно вот сіздің диагнозыңызбен ауырады. Осылай бір балам тұйық, осындай деп звондап жатады маған, хабарласып. Қандай көмек көрсетесің? Психологический көмек сұрайды ол кісілер. Баламен сөйлесіп берші, сен сияқты, өйткені сені көреміз, сен всегда күліп жүресің, сен сияқты болған қалаймыз деп. Мен бірақ өзім кішкентай кезімнен бер сондаймын да. Мен айтам, кішкентай бала болғаннан кейін көбісіне енді былай-былай совет берем, бірақ мен психолог емеспін да ол салада. Өйткені балалармен кәдімгідей үлкен жұмыс керек. Сол үшін қазір енді ақырын-ақырын ойлап жүрмін. Психолог саласын оқып алып, сөйтіп балаларға көмектессем бе. Мейрамбек, қалай ойлайсың? Біздің тележүргізуші бауырымыз отыр. Енді шынында да көп адам хабарласады екен. Бұл кісі тұнып тұрған өзі мотиватор. Оны көргеннен кейін ата-аналар енді әлбетте өздерінің бұйығы өсіп келе жатқан балалары шіркін осы Дана секілді жадырап жүрсе екен дейді ғой. Шынымен оқып алу керек шығар. Менің ойымша Данада рауаштамаған жақын жандар. Себебі бұл мегаполистің мэрі деп есептеп отырмын. Рауашты Дана ханымды еңбекқорлығымен өз дегеніне жетіп келе жатқандығы маған шабыт береді. Мен де 18 жыл көзілдірік таққам. -18, -20 көзілдірікке дейін барып, мен сол зағип болады деп талай ауруханаға жатқызған жан болғаннан кейін көп уақытым сіздермен бірге өткізгенін ешқашан ұмытпаймын. Сол себепті қазір әлеуметтік желіде TikTok, әлеуметтік Instagram деп жатырмыз. Бұл біріншіден, егер мен қателесуім де мүмкін, біріншіден бұл жан қалауы, өзіңе деген бір жайлы өмірді сол жерден көңілді, назарды іздеу үшін сол жерге тіркеліп, көңіл көтерудің бір жұбанышы деп есептеймін. Өйткені мен кезімде әлеуметтік желі болмады, осындай орта болмай, кішкене шеттеп қалғанымыз жасырын емес. Психология, мен ойымша, өмірлік тәжірибеден артық ешқандай психолог сізге жан дүниеңізді тебірентіп, өмірлік мотивация, стимул беретіндей деңгейде кеңес береді деп айта алмаймын. Мен ойымша, сіздің жүріп өткен жол, менің жүріп өткен жол, ол менің өмірлік сабағым, өмірлік тәлімім, тәрбием болып есептеледі. Соны замандасыңа жанашырлықпен айтсақ, ол кітапта жазылған теориядан анағұрлым практикалық тұрғыда әсер ететінін сіз жақсы түсініп отырсыз деп есептеймін. Сол себепті біз мына нәрсені Нартай мырза әлі күнге дейін қоғамда талқылап келе жатырмыз. Бөліп айтуды. Біз бірміз негізі. Мен өмірде ең жек көретін сөзім, дәрігерлерден де естіген сөзім, мүмкіндігі шектеулі және мүгедек дейтін сөзді өзім әлі күнге дейін түсінбеймін және түсіне алмаймын. Біз сіздер жай ерекше жандар болды. Бізде кешенді түрде қоғамға сіңісіп кетудің бағдарламасы болмағандықтан біз осында бір шараларда, жобаларда бір реттік қана науқандық шарамен әңгіме айтамыз да, әрі қарай өз күнімізді өзіміз жүргізіп кете бердік. Өтпелі реабилитациялық кезең жоқ дейсіз ғой. Жоқ бізде. Сол себепті біз қазір тамсанамыз, бір сәттік мотивацияламыз. Болды. Әркім өзінің біз эфирді тәтті сөйлейміз, сонымен шектелеміз, әрі қарай жұмысымызды жалғастыра береміз. Қазір ақшаңызды сұрағым келеді. Сіз бір айда қанша табасыз деп айтсам, қазір мына жерде бәріміз ой ақшасын санап не керек дейді. Бірақ шынды керек, қазір рухани игілікке қарағанда материалдық мүмкіндікпен санасатын бір нарықтық экономиканың бір талабына сай келгеннен кейін адамға мотивация беруде сол қаржының негізінде қалыптаса бастағаны рас. Ол жаман ба, жақсы ма, оны білмедім. Сол себепті, мысалы, Рауаштың еңбекқорлығына тәнтімін, өйткені оның жан дүниесі, азаматтық намысы менің де бойымда әлі күнге дейін бар еді. Осындай намыспен осы күнге жеткенім алдымен ата-анамның Құдайдың арқасы деп есептеймін. Сұрағым келетіні, мысалы Рауаштың сатқан картинасы біздің қайырымдылық ретінде жинап берген ақшамыз ай жетпейді деп есептеймін. Сол себепті алда уақытта көрме өткізу ойда бар ма? Соны сұрағым келеді. Және осыған картина сатылды ма? Ең қымбат сатылған картинаның құны қандай? Біз өкінішке қарай күнде көріп жүргендіктен таулардың биіктігін байқай алмайтын немқұрайлық деңгейге жеттік. Рахмет. Ең қымбат өткен картинаң қандай? Айшы. Сатылды ма жалпы? Оны бәрі біледі тиктоктан. Шынды айтсам, мен өзімнің дүниелерімді, картиналарымды білмеймін неге екен. Бірақ қымбатқа сата алмаймын. Кеше Винсент Ван Готтың «Безеузная ночь» деген картинасын, яғни оның қайталап көшірмесін салдым. Акрил деген бояумен. Примерно осындай размерде. И мен оны 6000 теңге сатып жүргем. Мен білмеймін ойлағам, бірақ ойлаңдаршы, сол 6000 теңге үшін мен үшін өте көп болды. Ішінде ше, мен саған шүкір дедім 6000 теңгеге. Бірақ тиктокта көбісі айтады, енді олар біледі ғой, ақшаның құнын, олар не екенін, о 6000 теңге, ол арзан саттың, олар көтермейсің ба бағаны, анау мынау. Өткенде кейін барып түсіндім, шынымен арзан сатып жегенімді. Сол 6000 теңгеге қымбат сатқан. Рауаш, айналайын, 6000 теңгенің өзін ауырсынып отыр. Қымбат сатып жіберген жоқпын ба деп. Сен өзіңді дұрыс бағалауды үйрен. Мейрамбекжан, сен енді заманауи дамыған азаматсың. Бұл жігіт 1.200.000 адамды бұлай оқырман ретінде ұстап отырған мен білмеуі мүмкін ғой. Сен осы жағын ыңғайластырып жіберші. Көмектесек, бірақ та мына нәрсе бар. Әр нәрсенің өзінің, әр істің көрері болғанша бір істің шебері болады. Соларға айтса, оның стратегиялық жоспар құрып береді. Ал бізге ол кейде сол саланың маманы болмағаннан кейін қалтарысымен бұлтарысын байқамаймыз. Сол себепте мен ойымша, суретші омен айналыспау керек. Арнайы мамандарды іске асырса, мен ойымша көмектеседі. Көрме ұйымдастыру керек деп есептеймін. Өзіңнің туындыңды коммерцияға, монетизацияға айналдыруды мүмкіндік бар деп есептеймін. Біз мынаны ұмытпауымыз керек. Біз бүгінгі хабарда біз тарихи сәттің куәсі болып отырмыз. Қазір байқамаймыз. Бәлкім 10 жыл, 20 жылдан кейін біз осындай кезде бір ауыз лепес айтқанымызды мақтанышпен айтатын сәтке жететіме бек сенімдімін. Себебі қарапайым адамдар емес. Құрметті көрермен, сіздер Жібек жолы арнасын тамашалап отырсыздар. Эфирде ел хабары, жарнама. Менің диагнозым нейробластома заднего светостения, негізі мен сәби кезінде бәрі жақсы болды. Яғни мен естуім бойынша, мен жорғалап жүрдім, кәдімгі бала сияқты өз өмірімді кешіп жүрдім. Содан кейін мамамның айтуынша маған оң аяғыма химиотерапия жасады, бірақ та ол өзінің кері әсерін тигізді. Мені әкем алақанында ұстайды, яғни күн сайын гүл береді, әрбір сағат сайын қызым бірдеңе жейсің ба, бірдеңе әкелейін ба, шоколад жейсің ба деп тұрады. Әкесіне бір қошемет жасайықшы. Рахмет. Сіз бағадан сұрау етіңіз ба, не сауатсыз? Сіз мен сөйлетіңіз. Біздің келесі кейіпкерімізде өте дарынды жан. Ол өкінішке қарай арбада отырады, бірақ оның арманы, мақсаты арбаға бір сәтте танылған емес. Атына заты сай сұлу қарындасымыз жайлы сюжетті көріп алайық. Мен есімім Аружан, мен жасым 21-де, 8 айлығымда менде нейробластома бар екенін айтқан. Дизайн одеждаға оқимын, бірақ жұмысым графический дизайнер болады деп шештім. 5 жыл бойы графический дизайнмен айналысып жүрмін. Шамамен 15-20 тапсырыс айына түседі. Аружанмен таныс болып жүргенімізге уже 4 жылдан асты. Ол өте мықты қыз, батыл қыз. Мен риза боламын, өте еңбекқор, танитын болсын, танымайтын болсын, любой адамға көмектесе береді. Қолында барын аямайды. Мамандығына деген махаббаты өте жоғары. Талғаммен, әдемілеп жасайды. Жақын арада бір заказ қабылдадық, брендбукқа логотип неден құралады, қандай шрифт қолданған. Сосын міне жаңағы полиграфия. Кружка, бейджик, визитка деген сияқты. Мен Оралда жүрген кезде менде Инстаграм болды. Кейін мен бүкіл өз өмірімді көрсете бастадым. Оқырмандарым соны көріп, статистикамды көтеріп, сөйтіп, тиктокты түсіре бастадық. Сөйтіп, жайлап-жайлап осылай blog payda oldu desem болады. Berekeldi. Aruzdan kele var. Hoş geldin Aynalay. Аружан, енді сәл ауырлау, қиындау сұрақтан бастайыншы. Жақсы. Өзіңнің мына диагнозыңды толық түсіндіріп кетші, не ол? Армысыздар? Менің диагнозым нейробастома заднего светостения, негізі мен сәби кезінде бәрі жақсы болды. Яғни мен естуім бойынша, мен жорғалап жүрдім, кәдімгі бала сияқты өз өмірімді кешіп жүрдім. Содан кейін бір уақытта 8 айлығымда температурам көтерілді. Содан кейін мені әртүрлі дәрігерлерге апарды, маған дұрыс емес диагноздары қойды. Сосын мамамның айтуынша, маған он аяғыма химиотерапия жасады, бірақ та ол өзінің кері әсерін тигізді. Яғни, қазір менің бір аяғым арықталып. Кейін маған жаңағы нейробастома заднего светостения деген диагноз нақты қойды. Қандай бала болдың? Мен өте ерке бала болдым. Менің 2 ағам бар. Және мен үйдің кенжесімін, қыз баламын. Негізі біздің отбасыда былай, мені әкем алақанында ұстайды, яғни күн сайын гүл береді. Біздің үйдің жанында дүкен бар, бірақ та ол дүкен ыңғайсыз мен үшін. Сондықтан әкем маған әрбір сағат сайын қызым бірдеңе жейсің ба, бірдеңе әкелейін ба, шоколад жейсің ба деп тұрады. Осындай менің әкем. Ал анам керісінше, ол мені қатты ұстайды. Дұрыс қой, ананың міндеті енді. 12 жасына дейін жаңағы Мейірбан әке арқасынан тастамай өзі көтеріп өсірген екен. Әкесіне бір қошемет жасайықшы. Рахмет. Ал енді қазір графикалық дизайн маманысыз. Бұл графикалық дизайн деген жаңа көрдіңіздер, аса күрделі дүние. Қалай келдің бұл кәсіпке? Негізінде мен нақты санадым. Бір жылда мен 200 жоба жасаппын. Бірақ та 200 жоба деген ол 200 логотип емес. Бір жобаға мен 3 түрлі вариант логотип жасаймын. Сонда санағанда мен жылына 600 логотип жасаппын. Негізі графический дизайн ол тек қана сурет емес. Ол маркетинг, бизнес, жаңағы психология, оны түсін таңдайды, оны компьютермен программаларды жасауды үйренеді. Негізі өте қиын нәрсе. Мен бұл жолға 9-ші сыныпта келген болатынмын. Мен негізі 15 жастан бастап жұмыс жасаймын, яғни әртүрлі киімдерге кастым жасаймын, яғни киім үстіне сурет әрлейсің, сәндеймін, және де жаңағыдай портрет те саламын, масым, картинам. Портрет те саласың ба? Бәрекелді. Құдай-ау. Енді сіз Рауаж батырымыздың жаңағы кәсібінде меңгеріпсіз. Графикалық дизайн бар. Енді Данамен сәл пікірлесіп беттерлеуді үйреніп алсаң? Бар ол. Ол да бар ма? Үйретті мені. Айтшы, я. Мен туған күніне сыйлық жасады, курс. Қанша бір логотип ойлап табуға уақыт кетеді? Уақыт негізі 10-15 күн, бірақ та оның ішіне демалыс кіреді. Өткені мен өз-өзімді ондай қатты қинағым келмейді. Өткені жұмысымнан басқа менің басқа да хоббиларым бар. Жаңағы Дана екеуміз қыдырамыз, кафеге барамыз. Яғни әлемді бізге зерттеу керек. Соған мен уақытымды бөлуге тырысамын. 10-15 күн. Бәрекет. Алтын саусағынан шыққан брендтер, үлкен брендтер болуын Алла нәсіп етсін. Біздің қоғам қалай қабылдайды? Шын айтыңыздар, көңілге тиетін сөздер, бір көңілді пәс қылатын моменттер, сәттер бола ма? Айтайын, иә. Негізі, кезінде менен сұхбат алған кезде мен айтатынмын. Жоқ, ондай болмайды, мен ондайға назар аудармаймын, мен өзімнің вакуумым бар деп. Өз әлемім ішінде деп. Бірақ та уақыт өте келе, жаңағы сәттер іште былай үстісіне жинала береді. және де судан кейін шыдай алмай қаласың арасында. Сондықтан осындай негізі проблема бар шынымен. Данажан, сенің пікірің? Негізі бұрында қоғамда бізде далаға шыққанда астыдан, үстіден аяққа қарау сондай болады. Мен өзім негізі ондайға кішкентай кезімнен внимание не обращаю. Көңіл бөлмейді, мән бермеймін. Кейбіреулер айтады ғой, мән бермеймін деп. А мен действительно шынымен мән бермеймін де, ол өйткені өткізіп жібересің ғой. Иә, өткізіп жіберем. TikTok келгелі бері негізі TikTok'та өте көп сөйтіп жаман нәрселер жазатын кісілер. Особенно маған, өйткені мен аяғым қозғалады ғой, содан кейін ол кісілер ойлайды да, бұл қыз популярность жинап жүр. Бұл қыз негізі жүреді, мен даже бұл қызды көрген арбатта мені көре салып тұрып кетті деп, қашты деп неше түрлі сондай жазады. Мән бермеймін. Өтіп кетеді ол менен. Сандуғаш. Өмірде енді жақсы адамдар да бар, жаман адамдар да бар. Мен әкем айтады, 100%-дің 70%-ы жақсы көріп тұрса, 30% сені жек көріп тұрады деп. Сол үшін бір адам етіп жатса, оған мән бермеген дұрыс. Өйткені енді сен атақты болып, популярность жинап келе жатсың, оған байланысты, мен өз басымнан өткен. Басында подписчиктерің аз кезде ешкім жазбайды. Ал сен көтеріле бастаған кезде ондай есіміздер көп болады. Сол үшін оны жеңе білу үшін мән бермей, ондай кісілерге күліп жауап беріп, қалдарын сұрап, керісінше жауап берсең, тасатқанға асат дейді. Сенің жолың ашылып, олар өздері кешірім сұрайтын жағдай болады. Менде де ондай болған, кешірім сұрап, қайттан достасып, подписчиктеріңді өзің түзей аласың. Осыншама атаққа сіз де оңай жеткен жоқсыз ғой, Сандуғаш. Әрине, енді біздің кезімізде TikTok болған жоқ. Мен енді сіздерден үлкенмін, қыздар молодец. Мен өте қуанып тұрмын. Біздің жаңа Қазақстанның жаңа жастары өте мықты деп айтсам болады. Жағдайларына да қарамастан да өздерінің еңбектеніп жұмыс істеп жатқанына мен өзім қуанып отырмын. Жылағым келіп отыр сендерге қарап. Өте ризамын. Шыны керек, тоқтамай жұмыс істеңдер, әлемдік деңгейге жетіңдер. Міне, сурет жағынан, мысалы, мен картинаңды 100 000–200 000 теңгеге алатын едім. 6 000 теңге тұрмайды бұл картина. Өте керемет. Мысалы, көп картина сататын жаңағы нелерге бардым менде, Стамбулда, Қазақстанда. Вообще бір мағынасы жоқ суреттерді қымбат сатады. Сенің суретіңде мағынасымен тұрна, біздің жайлау. Дәл үш жерде дәнекер болып кетейінші, 300 демей қояйық бір, 150 000 төңіріңді бір суретін, осы қазір алыңызшы, қалаған сурет. Алайын, алайын. Мен аттарымен суретін алайын. Бәрекелді. Енді мен ортада жүргенен кейін жау 300 дедіңіз, мен 150 деп қойдым, мен ұқсат сұрайын бар. Жоқ, мен негізі өзімнің атымнан... Алаш, 300 мыңға бағалап суретіңді алам дейді. Не дейміз? Қайсын бересің? Сандуғаш таңдақ бойды ғой. Сандуғаш мына жылқыларды аламын. Менің нағаш атам жылқышы болған. Сол үшін біздің жайлауға ұқсап тұр. Осы картинаңды алсам. Браво, рұқсат па? Иә, болады. Міне, қазақтың батыр қызы осы. Мен апарып берейін, жоқ өзің апарып бересің. Өзің апарып бер. Өзің апарып бер. Суретке де түсіп алыңдар. Қандай тамаша. Мен енді қазақтың қызы ғой. Картиналарым бірін тәке. Өзім елім салып, лай, талып, ұза уақыт кетті болған шынымен. Мен болар 1 миллион просмотр бол, осы сатам деп. Ақша келіп болды. Екеуміз күшіліп, TikTok түсірек осын мен сатып алдым. Ай, айналайын, рахмет. Елбектің еленгені дұрыс қой. Біз бір-бірімізді өзіміз көтеру керекпіз, бағалау керекпіз. Мен Димашпен 3 жыл болды жұмыс істегеніме дүние жүзін аралап шықтым. Өзімнің қазақ бауырымның сондай дәрежеге жеткеніне әрдайым көзімнен жас шығып қуанам. Сол үшін біздің қазақтың балалары да, қыздары да өте талантты. Сендерге сондай мүмкіндік беру керек та, мысалы, бәріміз мемлекетке қарап отырмай, өз еңбегімізбен көтерілу керекпіз. Өйткені сол кезде барлық елдегі бала-шағаның бәрі жетістікке жетеді. Сендерге риза болдым. Біздің қызымыз Оралдан келіпті. Алматыда студентсің, оқып жатырсың, Алматыға түсемін деген шешім қабылдадым. Әрине қиын болды. Ең бірінші мен ата-анама қиын болды. Сондықтан қазір осы сәтті пайдаланып, оларға бір алғысымды білдіргім келеді. Маған сеніп, менің қызым бәрін қолынан келеді, бүкіл қиыншылықты көтереді деп сенген үшін мұны алғыс. Алматының реңі жылы, бірақ Алматының ішінде енді қазір халық көп, кептеліс деген бар, әлеуметтік мәселелер шешілген ба? Өзіңе мына арбаға қиындық туғызбай ма? Барып келуің, қасыңда кім бар? Жалғыз өзің келдің бе? Кіммен тұрасың? Алматыға мен жалғыз өзім келдім. Самолетқа билет алып, өзім квартираны снимать етіп, ақшамды өзім тауып, таксиге өзім отырып, автобусқа өзім отырып. Негізі қазір мүмкіндіктер бар. Жаңағы айтқандай самолетта әдейі бір адамды береді, ол кісі сізді самолеттің бортына дейін көтереді, коляскаңызды жинап береді, багажға салып береді. Жаңағы Яндекс таксимен жүремін арасында, мына коляска жиналады, сол водительге айтамын, ағай, жинап беріңізші, багажға салып беріңізші деп. Қазағым осындай, мейірімі кең. Мейірімді адамдар көп болсын. Өмірлеріңізде кездесетін жандардың барлығы мейірімге тұнған жандар болсын. Біздің Нұртас бауырымыз арнайы сыйлықтарын алып келген екен. Бір алдымен сыйлығыңды бермес бұрын өз лебізіңді білдіріп. Мен бағанан бері тыңдап отырмын. Оралхан Бөкейдің Жылымық деген шығармасы бар, оны сіз де білетін жүрсіз. Жанар деген басты кейіпкер, соқыр қыз болады. Сондағы бірақ сөзін айтты маған. Мен сізді аяймын аға, сау соқырлығыңыз үшін дейді. Ең үлкен кемістік ол рухани кемістік деп білем да. Ондай адамдар бізде өте көп. Жа мен бермеймін дейді, мен қосылам. Өмір алма кезек дүние, сондықтан ризамын. Ештеңеге мойымаңыздар, мен бермеңіздер. Барлығы да рухани әлемнің өкілдер екен, өзім сияқты рухани деңгейлес екенбіз. Кітап алып келдім. Біреу сыйлыққа Мұқағали Мақатаевтың кітабы екітілде, өзімнің жыр жинағым бар еді, соны сыйласамыз. Сол жыр жинақтың ішінен ақын жүрегіне бүгінгі хабар әсер еткен шығар. Бір өлеңіңді оқып жіберсең, нұр үстіне нұр болатын еді. Ауылдың баласы едім, аңғал едім, тағдырыма көшіргем таңғалемін. Жұлдыздың аққанына тілек айтып, бір қыздың аңсаушы едім, арла дебін. Жаным ол кез сезімге жаншылмаған, арманымда бар еді таусылмаған. Тайым қалды мініске үйретілмей, қайын қалды қабығы аршылмаған. Көлікке отырған сәт, бекет барып, көз алдымда тауға алып, етек қалып. Жүген ұстап жүгірдің несін аға, жылқыны кете алмадым, жетек қалып. Жазылмас жүректейтін етшипамен қалаға сап жіберген шеткей сәлем, соңғы рет балалықпен дұға жасап, атам жатқан мазарға бетсейп әвем, уысымда тұрғандай кейтін әлем, өлең жазсам өпмөлдір бейкүн әлем, нілдің суын білмеймін көргенім жоқ, кірдің суын баспашы дейтін әжем, білемін жер мекенім, көк тұрағым, несіне көп төмендіп көп бұғамын, кірдің суын баспаймын деп жүргенде, өзім кірлеп кеткендей боп тұрамын. Біздің бүгінгі талант. Ал. Сіз бағадан сұрау айтыңыз, не сабақтың деп. Сіздің сөйлетіңіз. Негізім, шынын айтсам. Рауаж. Бірі айтан сайыншы, осы сөйлет туралы. Рауаждың көзімен. Көрсет. Өмірімде дәл қазір бірінші рет бұны суретшілер білет сенатуры дейді. Яғни адам бетін арып, живой бірінші салуым. Сол үшін сіздің сөйлетіңіз бұл. Егер осқамай қалса, кішкене сіз болған деп алайын. Рахмет, Рауаж. Негізі мен портретті бұлай. Мынаның ішінде сенің көңілің жатыр. Сенің жүрегің жатыр. Қошемет. Мынаны мен Рауаждан сыйлық деп сенің тиктогыңа міндетті түрде жазылам, сөйленгейін осыны салам. Тиктокта қолдам, инстаграмда қолдам, көріп жүрген оқырмандарым, халқым және басқа да ұлттар барлықтарыңызға рахмет. Өйткені мен сіздердің арқаларыңызда мен осы жерге келіп отырмын. Сіздер болмасаңыздар мен бұл жерде бола сурет салып ондай болмаушы еді. Рахмет барлықтарыңызға. Дана, мен де қосыламын. Барлықтарыңызға рахмет, қарап осылай бізге үлкен қолдау беріп отқандарыңызға, сіздердің арқаларыңызда барлығы. Рахмет айтқым келеді. Арутай, мен достарым өзінің аудиториясына лебізін білдіріп жатса, мен өзімнің заказчиктарыма үлкен алғысымды білдіремін. Өйткені өзінің бизнесін маған осылай сеніп тапсырған үшін мына алғыс, рахмет. Бәрекелді. Ерекше қайсар жандар дегім келеді негізі. Бұл кісілерді көріп мен ерекше толқып отырмын, шабыт алып отырмын, өзіме бір жігер алып. Болашақ сіздердің қолдарыңызда дегім келеді. Тек шарықтап, тек алға жүре беріңіздер дегім келеді. Жаны кінәратсыз жастардың бір парасы осы. Олар әлемге ашық, олар өмірге ғашық. Біз олардың бойынан бүгінгі жастардың ең үздік қабілеттерін көрдік. Олардың әлеміне үңілу арқылы өз әлемімізге үңілдік. Тіпті өз кемшіліктерімізді де байқадық. Әлемдерің әрдайым шуақты болсын, жас жүректер. Ел аман болсын.